Сәлем достар, біз бүгін блинчикпен торт жасайтын боламыз. Оның қоспасына жұмыртқа, сүт, ұн, қант және күнбағыс майы, шым сода, тұз салып барлығын араластырамыз. Енді осындай сұйықтықта қоспам дайын болды. Бұны біз қызып тұрған табамызға пешке пісіреміз. Рет пісірерде табамызды маймен майлап алуымыз керек. Дүкеннің дайын кремін пайдаландым. Сіздер қолда бар қаймаққа сахар ұнтағын қосып пайдалансаңыздар болады. Ол да өте дәмді. Осылай біз жинап шығамыз барлығын.